19 қазан құтқарушылар күніне орай Қарағандыда мейірімдік марафон өтті. Жаппай жүгіру марафонына төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері мен қала тұрғындары жалпы қарасы 150-ден астам қатысушы атсалысты. Құтқарушылар күні мерекесіне орай өткізілген мейірімділік марафоны азаматтық қорғаныс саласы өкілдерінің кәсіби мерекелерінде жақсы істерге бастамашы болуды меңзеп мейірімділік марафонын ұйымдастырды. Осы шара арқылы салауатты өмір салтын насихаттау, өз қызметкерлері мен қала тұрғындарын бой ширатып жаппа жүгіру жарысына қатыстыруды жөн көрген. Мерекелік марафон құтқарушылар күнінің маңыздылығы төтенше жағдай саласы өкілдерінің жауапты жұмысы ерен еңбегіне алғыс айту ілтипат тілегімен басталды. Bizim prezidentimiz öt sönürü bölümüne gelip ülken algısını bildirdi. Onun içinde kurmet arkadaşlar, bärimizin, sizlerden de emekleriniz var. Keşede su taskını gezinde kanşa adamda kutkardık. Kanşa mülük dünyanı kutkardık. Memleket mülkünü kutkardınızlar. Künde sizler adam ömrünü kutkaruğa çıkıp atsızlar. Sol hizmetlerinizde arkasında sattılık dileyimin. Tek kana jaksılıkta boğunuzlar. Жаппай жүгіру шарасына 150-ден астам бұл санатта төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері мен қала тұрғындары қатысты. Жүгіруге жиналған көпшілік 5 шақырымнан астам қашықтықты өткерді. Осылайша мейірімділік марафонына атсалысып, игі істерді қолдауға өз үлесін қосты. Осы бүгінгі іс-шараға осы төтенше жағдай департаментінің аппаратының жеке құрамымен және де аумақтық бөлімшелерінің жеке құрамдары қатысуда. Осы марафондың барлықтарына сәттілік, жеңіс тілеймін. Жүгіру марафондарын құр жібермейміз деген қарағандылықтарға тараз емес. Марафонға қатысушылар сапында тіпті қоларбадағы сәбиімен келіп, өзі де ұлы да көппен бірге жүгірген Екатерина Лакомкинаның өжет әрекеті тіптен ерекше. Екатерина бұл жарыста елдер арасында бірінші орынды жеңіп алды. Такие мероприятия почему стоит проводить, на ваш взгляд? Для того, чтобы... Мұндай іс-шараларды халыққа насихаттау үшін, қоғамның назарын шын мәніндегі маңызды мәселелерге аудару үшін өткізу керек. Марафонға қатысу спорттық шара ғана емес, ортақ іске бірлесе атсалысу, басқалардың қауіпсіздігі үшін күн сайын өз өмірін қатерге тігетін құтқарушылар еңбегін қолдау. Марафон қорытындысы бойынша әйелдер мен ерлер арасында жүлделі 3 орын жеңімпаздары анықталып, сый құрмет көрсетілді. Осындай жарыстар көп болсын. Осы қыстың соңғы жарысы болып есептелетін шығар осы, завершающий. Сол спортпен айналысайық, салауатты өмір салтын ұстанайық. Мұндай жарыстарды әрқашанда қолдаймыз. Денсаулық кепілі ғой. Мұндай жарыстарды әрқашанда көп жерде ұйымдастырған жақсы. Қазіргі кезде дамып келе жатыр. Соған өте қуаныштымын. Қазіргі жастардың бәрі спортқа шақырамын. Бақытгүл Матуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.